Армыстар, құрмет көрермен қауым, эфирде әлеумет хабары. 19 қазан елімізде құтқарушылар күні аталып өтеді. Бұл төтен жағдайларға қарсы күрес қызметінің құрылғанына 24 жыл толып отыр. 1995 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитеті құрылған болатын. Осының негізінде 19 қазан құтқарушылар күні болып белгіленді. Бүгінгі хабарымызда біз құтқарушылардың жұмыс туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Ал студиямыздың бүгінгі қонағы Көкшетау қалалық мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің аға инженері Әліби Думанұлы Сәрсенбаев. Әліби Думанұлы, біздің студиямызға қош келіпсіз. Сіз жетекшілік ететін бөлімде, сіз еңбек ететін бөлімде, үстіміздегі жылдың өткен 6 айында қандай төтенше жағдайлар тіркелді? Сәлеметсіз бе, жақын 6 ай арасында біздің қалалық нөмір 1-ші арнайы мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде шамамен 200-ге жуық шығыс болды. Оның ішінде 50-і өрт сөндіру болса, қалған 100-і өртке жатпайтын қоқыс және де тағы да басқа да байқаусыз жанған өрт көздері шықты. Және де 10 шығыс сол өртке жатпайтын жай ғана мана жалған ақпаратпен шығыстар деп айтуға болады. Біздің өрт бөлімімізде 70-ге жуық жеке құрам қызмет етеді. 4 кезекші бізде смендер мана шығысқа шығады. Бізде Көкшетау қаласында мана енді ауа райының суытуына байланысты жергілікті тұрғын үйлерде көптеген мұржа шатыр жылу пештерінен өрт фактісі тіркеліп жатыр. Оның ішінде көбінесе жасқа толмаған немесе мектеп оқушылары бар үйлер, ата-аналар балаларын байқаусыздан қалдырғаннан және де жылыту пештерінің өрт қауіпсіздік техникасының сақталмауына байланысты осындай себептерге әкеп шалдықтырып жатыр. Әрине, бұл кезде біздер дер уақытында хабар түскеннен кейін біз өрт орнына жетіп, керекті өзіміздің қолымыздан келген жұмыстар жүргізіп, ең басты біздің қызметімізде адам құтқару, адам мүлкін құтқару, өрт сөндіру. Бұл жұмыстар бізге өте өзімізге үйреншікті біріншіден. Осындай қызметтерге әрдайым адамдарға көмектесуге біз дайымыз. Жаңа сіз өрт оқиғаларын айтып өттіңіз ғой, қазір біртінде басталып жатыр деп. Өрт бола қалған жағдайда дабыл қаққыштар ойнауы керек қой, мысалы жер үйлерде, жекеменшік үйлерде сондай құрылғыларды орнатып жатырсыздар ма? Жақын арада мана теледидар бағдарламасында өзім байқап жатырмын. Пештен мана үй пешінен шыққан газдың дабылдағыштары шығып жатыр дейді. Әрине, бұндай технология біздерге енгізу керек, өйткені бұл адамның жеке өмір қаупі, өмір адам денсаулығына деген ешқандай аяушылық танытпау керек деп ойлаймын. Бұл құрылғыларды жергілікті үйлерде орналасуын дұрыс деп санаймын. Енгіздіру керек ондай жағдайды, істеу керек. Енді құтқарушылардың көмегімен адамдардың өмірі құтқарылған деректер көп қой. Соларға біртіндеп тоқталып өтсеңіз, жақын арада болған, сіздер алдын алған. Мана Инстаграм желісінде видеолар жүріп жатыр. Негізде 7 қазан күні мен өзім жеке құрам, нөмір 3-ші жеке құрамымызбен тәуліктік кезекшілігімізге түстік. Түскі уақыт сағат 3-тердің маңайында біздің бөлімшеге дабыл сигналы келді. АУЗВ 219-А 7-ші қабатта пәтерден өрт шыққан деген дерек келді. Өрт орнына біз жедел шықтық. Мана Пушкин АУЗВ көше қиылысын өтіп жатқан бетте 7-ші қабаттан түтін шыққанын байқадым. Соның барлығын мен біздің центр орталығына баяндап, өрт орнына келгеннен кейін алғашқы мана разведка қызметін атқардым, барлау жұмысын жүргіздім. Барлау жұмысын жүргізген кезде біздің қызметшілеріміз кейіннен тағы да қосалқы күштер шақырды мана жоғары қабаттан сыртқа адам эвакуациялау жұмысын жасау үшін. Бұл үйден мана 3 жас бала шыққан еді. Негізінде үйдің мана балкон бөлмесінен өрт шықты. Балкон бөлмесінен бергі залға дейін таралуына жол бермей, дер кезінде барлап садық. Өрттің көзін сөндіріп садық, тоқтаттық. Балконның не себепті өрт шыққан? Көбінесе балкондардың мана терезелері ашық жатады, балкондарында мана киімдер жайылып жатады, басқа артық заттар тұрады. Балкондарға көбінесе мана темек қалдықтарының түсуіне байланысты. Ол деген мана ол үйдегі де темекі
ма қалай айтсақ, темекі тартатын адам болса, немесе көршілес орналасқан биік жоғары қабаттардағы адамдар мана өздерінің сондай бұл дұрыс емес та, мана терезеден лақтырып жіберетіндер бар, қоқыстандырып сөндірмей. Сондықтан төменгі қабаттың пәрменке балконына түсіп, ол деген қызып өрт көзін осыдан шығарады дейді. Балалар яғни өрттен құтқарылды, ата-аналармен түсіндіру жұмыстары жүргізілді ме? Дәл солай, бұл кезде мана полиция қызметкерлері келді сол дер кезінде. Біз мана балалар көбінесе балаларды мана көрші үйдің көршілес тұрған адамдардың үйлеріне кіргізілген еді. Бұл кезде олардың мана жарты сағат па, бір сағат бұрын шешелері мана үйге обедке келіп қайтып кеткен еді жұмысына. Сол кезде екі арада осындай өрт көзі шықты. Тағы да көп өрттер болып жатады мана бізде. Микрорайон көктемінде 2016 жылдары дәл осындай балконнан өрт шығып, арғы бір комнатада мана жас балаларды алып шыққан едік. Көбінесе бітті балалар ол шкафтарға, телевизордың астына, сондай тумбочкаларға, одеялының астына тығылып қалады еді. Сондай дер кезінде түтінді іздеп, тез тауып, онымен қоса өрт сөндіру деген осындай жұмыстар жасалу керек. Енді сіздер жаңағы өрт сөндіруге, не болмаса басқа да бір апаттың алдын алуға, адамдарды құтқаруға бара жатқанда көліктерге жол беру, ондай мәселелер бар ма бізде? Бұл мәселе өте, қалай айтсам, ақсаңқы. Ең бізді қалада ақсаңқы. Көшелердің мана ремонт жұмыстары істелу байланысты мана проспект Назарбаев даңғылында ремонт жұмыстары жүргізіп жатыр Әуезова мен қиылысында. Абай көшесінде бұл жерде мана автокөліктердің қаламызда өте үлкен шамада өсіп жатыр. Жол беру өте нашарлап жатыр. Және де ГАИ қызметкерлері, жол патрульдері арнайы жұмыс жүргізеді, рейдтер істейді. Өрт автокөліктеріне мана спецтехника адамдар, автокөлік жүргізушілер қалай дер береді, қалай жол беріледі екен, сондай арнайы жұмыстар өткізіп жатады. Әрине, қала тұрғындарына, автокөлікпен жүретін адамдарға өзімнің өз атымнан, біздің басқарма атынан сіздерге айтарым, жолға өте мән беріңіздер. Бұл деген біз адамдарға әрдайым көмекке асығып жатырмыз. Бұндай жаман қиыншылық кез келген адамның басына келуі мүмкін. Менің сұранысым бойынша осыған түсіністікпен қарасаңыздаршы деймін. Енді түсіндіру жұмыстары тек қана жаңа оқыс оқиға болғаннан кейін ғана жүргізесіздер ме, әлде алдын алу жұмыстары қалай атқарылуда? Бізде мана басқарманың структурасы, ол бізде мана департамент және де ГУ управление басқармасы бөлінеді. Бұндай жұмыстармен мана департамент қызметкерлері айналысады. Алдын алу, әрбір үйлерді мана өтеміз, оның тұрғындарымен танысамыз, қаншалықты адам саны бар, оларға осындай мана ведомс толтыру арқылы қолдарына нұсқаулық беріп, адамдарға әр кімге түсіндіріп, рұқсат берілсе ғана үйлеріне кіріп, мана пештің мұржасын қарап, электросымдарының мана проводкаларының өтуіне байланысты осындай ауызша ғана ескертулер беріп, да ол үйді біз өзімізге ақырын ғана мындай ведомсқа нұсқау ретінде белгілеп қоямыз. Енді жаңағы нұсқаулықты орындамай, қысқа сабыр дайындалмай, сол себептен өрт болып жататын жағдайлар бар ғой. Әрине. Ол кезде мысалы үйдің иесіне айыппұл салыну бұл жағы қарастырылған ба? Бұл мана айтылып жатқан дознание қызметкерлері, сол дознание бөліміне байланысты олар өз жұмыс шараларын өткізеді екен. Көбінесе бұл үйлерге тоқталсақ, адам саны көп, тұрмыстық жағдайы нашар деп айтуға болады. Кейбір жағдайда адамдардың мана күнделікті жылыту құрылғысын газ баллон қолдану арқылы, бұл деген өте қауіпті, угарлық газдар. Әрине мұндай біз мана шығыс болған еді Подгорнайда 2017 жылы мана бір үйден 5 мәйітқа дейін мана шыққан еді. Арғы түкпірде 5 адам мана бір газ баллон горелкасымен жылыну арқылы олар уланып көз жұмған еді. Улану деректеріне сүйенсек. Енді бір тәулікте сіздер 24 сағат жұмыс жасайсыздар ғой, иә? Сол кезде біздің Көкшетау қаласы бойынша ғана қанша рет шақыртуға барасыздар? Қанша директор келеді? Кейде мана біздің тәуліктік кезекшілігімізде тыныш өтетін күндер әрине болады, бірақ та ол өте аз деп айтуға болады. Егер де біз тәуліктік кезекшілікке мана
жұма, сенбі, жексенбі күндеріне түскен байланысты адамдар халық саны демалады, артырлы мана ішім-шарап қолдануына байланысты ма көп шығыс болады. Оны бізде жұмыс қызметкерлері барлықтары біледі. Демалыс күндеріне түсек, әрине едәуір көбірек болады. Күнделікті жұмыс тәулігінде жұма ортасында аз болып тіркеледі. Сондықтан адамдар мана қалай айтсақ ішім-шараптың дерінен дей ме сондайға байланысты, демалыс уақытына байланысты адамдар көп деген осындай. Барлығы не болса да адам болумен жасалады. Оқыс оқиғалар көп тіркеледі дейсіз. Енді мамандар жеткілікті ме? Құтқарушылар? Мана бізде осы былтырғы жылдан бастап біздің бөлімшеге 15 жас қызметшілер келіп жатыр. Оларды арнайы үйрету жұмыстарын жүргізеді. Мана алғашқы мектептік дайындыққа жібереді. Бұл жерде олардың қайда жұмысқа келгендері, қандай күнделікті жұмыстармен олардың өзінің қандай қызметке келгеніне, қандай жұмыс жасауына байланысты оларға сабақ беріледі. Сонда олардан сынақ тапсырылады. Содан кейін біздің бөлімшеге олар келіп түскеннен кейін бір айлықтай мана стажировочный практика өтіп, содан кейін біз оны арман қарай өзіміз әркімнің мана бұрын істеп жатқан кісілердің артынан, қызметшінің артынан оны как наставник тәжірибесі етіп қояды. Бір жыл ішінде тіркелген тәжірибесі бұл жас қызметшіні басынан аяғына дейін ертіп, үйретіп, болды барлығын түсінді, көз жеткенше дейін мана өзі баптап, мана түсіндіріп, үйретіп береді. Өртті бақылап, дұрыс айтып, керек жерінде батырып айтып, сондай жұмыстар жүргізеді. Бірақ құтқарушылар әлде қажет қой, ә, бөлімге? Әрине қажет. Бізде мана Ақан әсері 124 басқарма мекемесінде бөлімше кадры орналасқан. Сол жерге кеп мана адамдар, жас қызметшілер хабарласып, баяндасып, сол жерде мана арнайы қағаз алу арқылы документ құжаттарын дайындап, содан кейін бізде жұмысқа тұрады. Енді құтқарушыға қажет, бойында қажет ең бірінші ол шапшаңдық болар е, әлде? Қызметшіге ең бірінші қажеті ол оның батылдығы деп айтсам дұрыс болады. Батылдық. Адамдар әртүрлі, адам психологиясы тұрғысына келсек, көбінесе оның түпкі физиономиясына қарамау керек, мен солай түсіндім. Өртке келгенде мана көп адамдарды психологиялық мораль дейді ғой, ступор деген жағдайға түсіп қалады. Ол кезде оған дұрыс бағыт беру керек, оны ерту керек. Кей кезде бір қалай айтсам, өзімен ертіп мана біріншіден оны баса тықпау керек өртке. Мен өзім тәжірибем бойынша баса тықпай, мен әрдайым оны сыртқы мана керек жарақтарды алып келуге сондай жұмыстарына қолданамыз. Мана қасымызда 10 жылдан артық сеп жүрген бөлімше командирі, 5-6 жылдан артық сеп жүрген өзінің тек қана жақсы жағынан ынтасын, біліктілігін көрсетіп жүрген жігіттермен мана біз тез ғана кіріп барлау жұмысын біз бірімізді мана сөзсіз ғана түсіне аламыз. Бұл біздің уже жұмыс қызметімізден келген тәжірибе. Енді оқыс оқиға кезінде шапшаңдық таныту керек, әрине физикалық тұрғыда байланысты өте көп маңызды. Психология, физика. Енді бөлімшенің материалдық техникалық базасының жарақтануы туралы айтып өтіңізші. Техникалар жеткілікті ме? Әрине, өрт сөндіру құралдары бар ма? Жеткілікті ме деген? Өрт сөндіру техникасына оралсақ, біздің бөлімшеде 4 мана техника орналасқан, спецтехника дейді. 2 техника КАМАЗ, арнайы өрт сөндіру автоцистерналары, сыйымдылығы 5 кубқа дейін. Бұл өрт техникалары 2016-2017 жылға жаңартылған түпкі жаңа үлгісінде біздің арнайы бөлімшеге берілген. Өйткені біздің бөлімшенің мана шығыс барысына байланысты, шығу ауданына байланысты бізді осындай жаңа өрт техникасымен жабдықтырған еді. 2 қосалқы техникамыз қала бойынша, мемлекеттік облыс бойынша 4 КАМАЗ МЭЦ АЛ-32 деген мана неміс производствосынан шыққан. Сондай ыңғайлы әрі шапшан дер кезінде өзінің барлық данныйларын көрсететін осындай өрт автолестница техникасы орналасқан. Өте жақсы осындай ең керемет ыңғайлы техникалармен біздің мекемеміз де бар. Енді биылғы жылы дала орман өрттеріне келіп тоқталсақ, көп тіркелді ме биылғы жылы? Қала орман өрттеріне оралсақ, дала
былтырғы жылға қарағанда аздау. Өйткені мана біздің дознание басқармасы, УЧС города дейді ғой, ТЖБ қала мекемесі. Олар мана рейдтық жұмыстар жүргізеді. Орман алқаптарында демалып жатқан адамдарға барып, мана ведомство тарату арқылы ақпараттандырып, мана сол кісілердің данныйларын алғаннан кейін, бұл адамдардың түпкі түйсігінде мана бір үрей туа ма, қорқыныш туа ма, ондай фактылар бізде аздау бар болатыны, мынау бізде Көкшетау жазуы бар сопкамызда ғана жай ғана мана күз кезінде ескі шөптерді жағу ғана болмаса, сондай қатты үлкен алқаптарда ағаштар жану деген факт тіркелмеген. Енді жаңа күн суытқалы өрт оқиғалары тіркелді деп отырсыз. Бұл қандай оқиғалар? Ол неден болды? Күн суытқана байланысты бізде мана Шығу ауданында 8 март деген көшеде тұрғылықты бар машина алқабында жер үйлер орналасқан алқаптарда өрт көзі әрдайым көп таралады. Бұл кезде адамдар мана монша жағады, үй пештерін жағады. Мана қызу аз болғандықтан оның үстіне тағы да басқа жаңғыш материалдарды салу арқылы пештерінің мұржалары қызиды. Мұржадан шатырға өрт көзі ауысып, үлкен біз 2 минутта жеткен уақытқа дейін бұл өрт көзі тез таралады екен. Көршілес орналасқан басқа құрылыстарға да таралып кетпеуіне жол береміз. Өйткені үйлер өте тығыз орналасқан бір-біріне, көршілес үйлер осындай көршілердің бір қиыншылығы көршілерінің тарлығы деп айтуға болады. Мана өрт техниканың кіріп шығуы тығыз орналасқан. Бұл маңай айтады ғой, противопожарный разрыв деген сақталмаған. Енді бұл үйлер өте ертеден салынған деп ойлаймын. Осындай бір қиыншылықтар ғана кездеспесе, біз өз жұмысымызбен әрдайым қолшыдамыз. Мектеп оқушылар бар, оқу орындары да бар, сол нелерге, мекемелерге барып түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Әрине, кешегі күні тәулік кезекшілігімде біз мана жаңа салынған IT-школ мектебінде арнайы оқу жаттықтыру орнын жүргіздік. Бұл бізде Сарыарқа мекемесінде салынған жаңа өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері, нөмірі 11-ші өрт сөндіру мекеменің қызметкерлері және де біздің қалалық нөмірі 1-ші өрт сөндіру бөлімінің 3 бөлімшенің қызметкерлерінің қосалқы орналасып жұмыс істеуі барысында IT мектебінде 1190 оқушыны бір уақытта эвакуациялау жұмысын өткізіп, өрт көзін барлап, өрт көзінің ең көп шығуына тиістеген орынды таңдап, сондай бір оқу жаттықтыру орнын жүргіздік. Мұғалімдер болсын, сол мекеменің басшылығы тарапынан рахметтері айтылды. Бұл жерде ең басты бізге адам өмірі. Үлкен мектепте мана айтып жатқан оқушылар санын мана 12 шығу есігінен мана 2-3 минутте біз сыртқа шығарып өз жұмысымызды жасадық. Енді мектеп оқушылардың біліктілігі қандай? Мысалы, өрт бола қалған жағдайда не жасау керек, не істеу керек ең алдымен? Мектеп оқушыларының мана біз білеміз, арнайы құрылыс барысы бойынша мектептерінің биіктігі 2-3 қабаттан аспау керек. Максималды шығу есіктері көп болу керек. Ол шығу есіктері көбінесе іш жақтан жабық тұрады, сырт жақтан ешқашан жабылмау керек. Немесе қосалқы кілті болса, бұл охрана дейді, вақты қызметшілерінің қолдарында болу керек. Олардың білуі барысы бойынша дергезінде өздерінің керекті заттарын алып, жақын орналасқан есіктен шығу бағытын дұрыс білуіне байланысты, сондай олардан тарап ешкімен қыстырылып, мана бір-біріне бөгет жасамай, дауыс көтермей, мана паника дейді, сондай өз жұмысшыларын шуламай өткізу керек. Персонал мұғалімдер барлықтары біледі оны. Енді оқушыларға түсіндіру сіздердің міндеттеріңіз ба? Осындай түсіндіру жұмыстарын жүргізу сабақ ретінде? Біз мана дознание қызметшілерімен бірге қосалқы жұмыстар жүргіземіз. Біздерді бірге алады. Біз олар тек қана мектептің строительство тағы да басқа нормаларына көңіл бөлісу. Біз мана оқушылармен жақын орналасқан өрт сөндіру құрылғыларымен қалай қолдану керек. Мана пожарный кран дейді, өрт сөндіру огнетушителі дейді. Сондай заттармен қандай дұрыс инструкция жұмыстарын жүргіземіз. Олардың мектепте бар жоғын тексеру болды сіздердің құзыреттіліктеріңіз? Оқушылардың жоқ, жаңа өрт сөндіру құралдардың. Әрине, өрт сөндіру құрылғылары көбінесе оқу уақыты басылар алдында
қыркүйек айына дейін мана тексеріс жұмыстары жүргізіледі. Ол мектепте мана жаңа планировка болды ма, мана жөндеу бөлуші іргелерін мүмкін ауысты ма, сондай барлықтарын қарастырамыз. Тек қана осы мектептің мана паспорт сынып строительствосына байланысты өзгертулерін қадағалаймыз. Мана өрт сөндіру құрылғының жаңадан перезарядын осыған көңіл бөлеміз дер кезінде жұмыс жасау үшін. Енді өрт сөндіруден басқа қандай төтенше жағдайларға барасыздар? Әрине, біздің өрт сөндіру бөліміміз арнайы мамандандырылған болғандықтан, қосалқы техникалар туралы айтып кетсем, біздің мекемеде АСА 20 деген база КамАЗ шассиінде орналасқан өрт техникасы бар. Бұл өрт техникада халматра деген механизмді алған, қол механизммен жұмыс жасалатын құрылғылар орналасқан. Бұл мана қалай айтсам, авариялық құтқару жұмыстарына шығамыз, жол көлік апаттарына шығамыз. Мана жол көлік апаттарының орнына ең бірінші жол полициясы кеп, мана өз күшімен егерде қақтығысып қалған екі автокөліктің ішінде жарақаттанушыны алып шыға алмай жатады, біліп жатсыздары, қысылып атады, бір жақта денелеріне зақым келіп атады, сол кезде біз шақырады. Сондай арнайы өрт техниканың құрылғыларымен, жеке құрамның күшімен біз мана дер уақытта адамды ішінен құтқарып, арнайы кесу, аршу жұмыстарын жасау арқылы адамды еш жарақаттамай алып шығып, медицина қызметкерлеріне беріп, арман қарай өз жұмыстарын жасай береміз. Автокөлікті жолдан алып тастаймыз. Егер медициналық қызметкерлер дер кезінде келе алмай жатқан жағдай болса, сіздер алғашқы медициналық көмек көрсетуге дайынсыздар ма? Арнайы қызметшілер келеді, бізден алғашқы медициналық көмек көрсету жұмыстары бойынша сабақ жүргізеді. Содан кейін бізден сынақ алу арқылы арнайы карточка беріледі. Бұл карточканың сынапы мана 1,5-2 жылға дейін жұмыс жасауымызға рұқсат етеді. Кейін қайтадан келіп, тағы да бізбен жұмыстар жүргізеді. Әр қызметші бізде мана өрт көлік жүргізушісінен бастап қарауыл бастығына дейін барлығы бірінші алғашқы медициналық көмек көрсетуге білу керек. Яғни көктайғақ кезінде де қазір енді жұмыстарыңыз көбейеді ғой, сіздердің жол апаттары да көбейеді. Бұл орайда жүргізушілер, жаяу жүргіншілерге қандай ескерту айтар едіңіздер? Жаяу жүргізушілерге айтқанда көбінесе қазіргі таңда адамдар наушникпен мана құлақтарына салып алып, асықпай пешеходтан жайбарақат жүріп атады. Біздер болсақ өртке асығып жатамыз. Үлкен спецтехника мана 15-20 тоннаға жуық, 60-70 шақырым менге жатқанда оның тежеу жолы өте жоғары, ол бізге қауіпті. Адамдар сондай өзінің, айтады ғой, халатмыз, салғырт қарауына байланысты, жан жаққа маңайына қарамайды, өз жолдарымен өтіп бара жатып, басқа да адамдарға өзіне де қауіп төндіреді. Жолға қарасаңыздаршы деген осындай сұранысым бар. Мана өту пешеходқа байланысты, кей жатқанда соткаларыңызды, наушниктарыңызды құлақтарыңыздан алып, жол өткеннен кейін ғана бірақ сондай бір сіздерге сұранысым ия бар. Енді үлкен резонансты оқиғалар болып жатады ғой енді, солар туралы тағы айта отырсаңыздар. Тағы қандай өрт оқиғалары тіркелді? Неден сақтану керек тұрғындар? Тұрғындар резонанстық өртке айтсақ, көбінесе мана техникалық қауіпсіздігін сақтамауына байланысты. Кейбір құрылыс орындарында мана айтады ғой, сварочный жұмыстар жасау арқылы мана техникаларды сақтау ережесінен тыс кетеді. Осындай салғырттығына байланысты, өрт көзінің тудыруына байланысты үлкен апаттарға кеп соғады. Алдымен бірдеме бір жұмысқа бойсынбай тұрып бұрын, оның барлық қалай жасалуына байланысты үлкен мән бөлсеңіздерші деп осындай бір өзімнің айтқым келеді. Енді көп жағдайда өрт бола қалған жағдайда ішінде балалар қалады, үйдің ішінде балалар болады. Бұл жағдайда енді ата-аналар не істеу керек? Олар енді жұмысқа бару керек, балаларды үйде тастауға басқа амалдары жоқ. Қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Олар нені тексеріп шығу керек үйден? Мысалы жұмысқа бара жатқанда ата-аналарына қандай ескерту айтар едіңіз? Мана егерде ол тұрғын үй, мана жер төле болмаса, мана благоустроилық үй болса, көбінесе мана жылытқыш құрылғылары, электр сымдарының қысқаша тұйықталуына байланысты өрт көзі шығып жатады.
Ана резеткадан шығады, газ баллонның дұрыс шабылмауына байланысты шығады. Көршілес пәтерде мана басқа да өрт шықса, балалар үйде қалғаны дұрыс болады. Өйткені біз дер кезінде кеп, егер де төменгі қабатта өрт болатса, біз жоғарғы әрине өрт сөндіру жұмысымен байланысты, біз жоғарғы қабатта үйлерден адамдарды сыртқа шығару жұмысын жүргіземіз. Адамдар егер де балаларын қалдырған бетте, ішінде жасы кәмелетке толған балаларды үлкендер мана кішісіне қаратқызып, мана сондай барлығын айтып кетсін. Көбінесе электросымдар тұйықталу. А жер төлеге келсек, мана жылтқыш пештеріне байланысты. Мұржаларының қызуына байланысты. Онда да мана сымдарының тұйықталуына байланысты мүмкіндіктер өте көп. Өрт көзі ол ажал, ол ешқашан айтылмайтын жағдай қайдан шығатын. Бірақ та қауіп төні көп. Максимально қарау керек ондай заттарға. Енді сіздердің ереже тәртіп бар ғой, қай уақытта тексерілу керек жаңа жекеменшік үйлердегі пештердің дұрыс жұмыс істейді ме? Жаз мезгілінде тексерілетін шығар иә? Әрине, жаз мезгілінде. Адамдар демалыс уақытында, адамдар үйлерінде болған кезде, кешкі таңда адамдар мына жұмыстан келген бетте қараған дұрыс болады. Әлібей Думанұлы, сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен тағы да құттықтаймыз. Енді сіз өздеріңіздің әріптестеріңізді осы төл мерекелеріңізбен құттықтай алуға болады. Құрметті әріптестер, 19 қазан келе жатқан құтқарушылар мерекесімен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Тілейтінімсіздерге зор денсаулық, ашық аспан, отбасыларыңызға тек қана бақыт, ең басты денсаулық. Жұмыста әрдайым білектеріңіз ұсталмасын, жұмыстың жемістері тек қана көбейе берсін деймін. Сізге көптен көп рахмет, біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін. Құрметті көрермен қауым, осымен әлеумет хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.